Өңірлер экономикасында шағын бизнестің үлесі кезеңмен артып келеді. Мәселен, былтыр Батыс Қазақстан облысында кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы әртүрлі бағдарламалар арқылы 20 миллиард теңге көлемінде қаржы игерілген. Жуырдаған әске қосылған кондитер цехы да тұтынушыларға таза табиғи қоспалардан тұратын сапалы өнімдерін ұсынып отыр. Жалпы аймақта азық-түлік өнеркәсібіне қаржы салатын кәсіпкерлердің қарасы қалың. Тақырыпты осы өңірдегі әріптесім Талғат Серқалиұлы сабақтайды. Оралдағы мына кондитерлік кәсіпорын қазір өңір тұрғындарына торт пен бәліш секілді тәтті тағамдарымен кеңінен танымал. Кәсіпкер бірер жыл бұрын бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында несие алып, өндіріс көлемін ұлғайтқан еді. Мемлекеттің нақты қолдауы өз жемісін берді. Дәл осы бағдарлама арқылы берілген жеңілдетілген несие аумағы 850 шаршы метр болатын су жаңа өндірістік желіні іске қосуға мүмкіндік берді. Жаңа цехымыз бізге үлкен мүмкіндіктер беріп жатыр. Өнімдерімізді ұлғайтып, сапалы жұмыс орындарымызды көбейтіп жатырмыз. Өнімдеріміз бәрі табиғи, өнімді таза. Біздер ешқандай, жаңа тілмен айтқанда, ГМО ештеңе қоспаймыз. Бәрі өнімдеріміз таза. Қаймақпен, творогтан жасаймыз, красительдер қоспаймыз. Қазір кәсіпорында 60 шақты адам еңбек етеді. Жаңа цехта қосымша тағы бірнеше адам жұмыспен қамтылмақ. Кәсіпкер өз ісін кеңейтумен қатар болашақ кондитер мамандарды дайындайтын оқу орталығын ашқан. Мұнда кәсіптік техникалық колледж шәкірттері тәтті тағам дайындаудың қыр-сырын меңгереді. Практикадан кейін осында жұмысқа кірдім. Қазіргі таңда тұтынушылардың саны күн арта өсіп келеді. Еңбек ақымыз күнімізден шығады. Күнделікті мастер-класстарға біліктілігімізді арттырып, есеге көптеген жерлерге барып тұрамыз. Оқушыларымыз 50-70% осында жұмысқа, өндірісті оқыту бірінші практикаға келіп, осында ұнағасын қалады да жұмыс істеп жатыр. Жақында өңірлік World Skills чемпионаты болады. Наубайшы ісімен ресторан ісі бойынша осында шеберлік сайыстар өткізіле отырмыз. Кәсіпорын өнімдері сапалы өнім секілді дәстүрлі байқаулардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Өңірде түшпара, сүт, кондитер және қалбырдағы өнімдерді өндірумен қайта өңдеуге ниетті кәсіпкерлер саны артып келеді, дейді сала басшылары. 2017 жылы бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында 183 жобаға қолдау көрсетілді. Жалпы кредиттің сомасы 20 миллиард теңгені құрады. Енді осындай цехтардың ашылуы жалпы өңірімізге өте оң жақтары бар. Ол жұмыс орындары, салықтың түсуі және президенттің біздің алдымызда қойған міндеті орындау. Былтыр бизнестің жол картасы арқылы тағам өндірісіне маманданған 17 кәсіпорынға 3 миллиард теңге көлемінде қолдау көрсетілген. Жалпы өңірде мемлекеттік бағдарламалар көмегімен ашылған жаңа өндіріс орындары арқылы мыңға тарта адам жұмыс орналасқан. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, хабар 24, Оралдан.